Тұрғындардың көпшілігі қалада орнатылған жаяу жүргіншілер жолдары қауіпсіздікті қамтамасыз ете алмайды дейді. Бұл көзқарасты өнертапқыш Ержан Нүриденов те құптайды. Сондықтан да ол жаяу жүргінші жолдарына қажетті жаңа заманға сай жоба жасақтаған. Ақылды зебра деген жоба, ол адамдардың жаңалды зебрадан немесе жаяу өткінші жолдардан өтуіне, адамның өмірін құтқаруға қағылып қалмас үшін адамның өміріне бір пайдалы жоба деп саналады. Бұған аздап ұқсайтын жоба қазіргі кезде Россияда бір қалада орналасты. Оның біздің жобадан айырмашылығы, мынандай жерінде зебра болмайды, тек жоғарыда зебра сияқты, мына жерде тұрған зебра сияқты аспанда ілініп тұрады. Как будто жерде краскіленетін зебра табы осылай жоғарыда тұрыспен ілініп тұрады. А біздікі темірден болып келеді. Мынаның астынан мысалы крупный заттар, мысалы машиналар транспорт өтетін болса, мынау жылдам шешіліп алынатын болады, жоғарға көтеріп, мысалы машина өтіп кеткеннен қайтадан кигізуге болады, жаңағы өтуге ыңғайлы болады. Жаңа жобаны қаржылай қолдаушылар табылса, іс жүзінде қолданысқа енгізуге болады. Әрине, бұл аталған мәселенің шешімін табуға да көмектеседі. Көбіне негізі түнгі уақытта адамдар машинаның фарымен көрінбей қалып қағылады екен статистика бойынша. Ал мысалы мына жоба пайда болса, адамдар астынан өтіп отқан адамдар жақсы көрініп, жаңағыдай жүргізушіге жақсы алыстан көріну үшін осы жобаны ойлап шығардым. Күн мен жылден энергия алады да өзін автономды түрде мынаның астында өзінің көше шамдары болады, соларды жаңағыдай жарықтандырып тұрады.